құрылысының алғашқы кезеңі нөмір 47 мектеп маңындағы жаяу жүргінші жолын жөндеуден басталды. Енді жол жиегіндегі қашыртқы арықтар ауыстырылып жатыр. Құны 1 миллиард 293 миллион теңгеге бағаланған құрылыс барысында жаяу жүргінші жолы төселіп, көше толық асфальтталады. Сондай ақ қала әкімінің тапсырмасына сай веложолдар да қарастырылады. Бұл жерде жаңағы жолдың асфальттың жабдығы ауысады, жол кеңеймейді, осы күйінде қалады. Және де мынау жаяу жүргіншінің жолы жаңартылып, жанына веложолағы салынады. Қазіргі таңда атқарылып жатқан жұмыстар мынау су жүретін лотоктарын ауыстырып жатырмыз. Жұмыс құда қаласа басталды. Енді осы жұмысты атқару барысында мынау жаяу жүргіншілерге және мына автокөлік жүргізушілерден кішкене түсіністікпен қарауды өтінеміз. Ахмет Байтұрсынов көшесі қаланың қоғамдық көлік пен жаяу жүргіншілердің көп жүретін бөлігі. Сол себепті де көркі атына сай болуы керек деген шаһар басшысы жөндеу жұмыстарын өз қадағалауына алды. Айта өтейік, дәл осы көшеде 2 жыл бұрын жол астындағы орталық жылу жүйелері жаңартылған болатын. Сол кезде төселген асфальт сапасыз болып, тұрғындардан шағым да көбейген еді. Байтұрсынов көшесі, өздеріңіз білесіздер, біздің қаламыз үшін өте былай маңызды жол ғой. Автобустар көп жүреді, жастар көп жүреді бұл жерде. Бұл көше ертең мынау евро стандарттарға сай көше болады, Құдай қаласа. Құрылыс күн жылынғанда қарқын алады. Әрі көлік қатынасын қиындатпау жағы да қарастырылған. Яғни жөндеу жұмыстары бірнеше бөлікке бөлінген. Қазір көшенің басы, яғни Түркістан көшесімен қиылысқан тұсында жұмыстар басталған.